13-ші және 15-ші қазан аралығында Семей қаласында құрылыс саласындағы отандық тауар өндірушілер мен дистрибьюторлар арасында жәрмеңке өтуде. Абай облысының кәсіпкерлік басқармасының ұйымдастыруымен өтіп жатқан бұл жәрмеңкеге Семей қаласының барша жұрты келіп қатыса алады. Бүгінгі жаңағы өтіп жатқан ярмарка дейміз ғой, жәрмеңкенің ең басты мақсаты бұл ұлттық тауар өндіретін біздің строй индустрия дейміз ғой, соның ішіндегі ұлттық тауар өндіретін біздің кәсіпкерлерді жинап, өзіміздің халқымызға көрсетіп, осы Семей қаласында, Абай облысында қандай ұлттық тауарлар өндірілетінін көрсетіп, жалпы одан басқа строительный жаңа компаниялар болсын, подрядный организациялар болсын, сол кісілерді шақырып, оларға да осы тауар өндіретін кісілерді көрсетіп, араларында контракт болатындай, жаңағы бір келісімге келетіндей, ертеңгі күні бір жаңағы салынып жатқан жағдайда, ғимарат болсын, үй болсын салынып жатқан жағдайда, осы біздің ұлттық тауар өндірушілерден алу мәселесін келістіру. Бұл жерде жаңағы компаниялармен нелерді, жаңағы строительный компанияларды, шығаратын компанияларды бірге кездестіру. Бір полиада дейді орысша айтқанда, соларды кездестіру болып табылады. Сондықтан да бұл жәрмеңкенің тек қана осы жәрмеңкенің ғана бітпей, ертеңгі күнде екі аралас қоян-қолтық жаңағы істер болады. Қала ішіндегі жәрмеңкені жасаудағы басты мақсат өңіріміздегі сауда-саттықты дамытып қана қоймай, жаңа кәсіпкерлерге жол ашу. Сондай-ақ биылғы жылы мемлекет тарапынан кәсіпкерлерге арналған 7%-мен 100 миллион теңгеге дейін несие беретін қамқор бағдарламасы жұмысын бастаған. Мен Атамекен компаниясында жұмыс істеймін. Біздің өнімдер ол жол қауіпсіздігіне арналған жол белгілері. Біз осы Семей қаласындағы өндірушілердің біріміз, өзіміздің өнім қолдан жасалады, жәнегі станоктардан жасалады. Бүкіл өнім жәнегі сертификатталған, жәнегі басқа да жол белгілерінің түр-түрін жасаймыз. Біз осы Семей қаласы, Абай облысында және де Қазақстанның басқа да өңірлерінен сұраныстар бар, соларға арналып жасалып жатырмыз. Мы изготавливаем такие вот шкафы. Мен энергетика саласында қызмет атқарамын. Біз қосалқы станцияға жабдықтар мен шкафтар дайындағанымызды көре аласыздар. Бұдан өзге қосқышы бар шкафтар машинаның астында орналасатын есептегіштер бар. Біз әртүрлі ұйымдармен жұмыс істейміз және тапсырыс бойынша бәрін қабылдаймыз. Шкафы, вот такие шкафы с рубильниками, есть шкафы просто под счетчик, под автоматы они идут у нас для населения. Шаһарда отандық тауар өндірушілер мен дистрибьюторлар арасында өткізіліп жатқан жәрмеңке қала ішінде өтіп жатқандықтан жергілікті тұрғындар үшін бағалары өте тиімді. Абай облысы кәсіпкерлік басқармасының қолдауымен өтіп жатқан бірінші жәрмеңке соңғысы емес, тек бастамасы екенін атап өтті Абай облысы кәсіпкерлік басқармасының басшылығы. Темірлан Рысбек, Ерзат Қасембаев, Арлан Исаков, ТВК, Алтарнасы.